alamlarni yo'qdan bor qilib, bizni o'zining ko'pligini sanasak da sanab bitira olmaslik, sifirliklarında, keng nimetlerinde yaşatuşu, Rabbimiz Allah Teala'ya min şükürlerimiz, maqtav hem ulug'lovlarimiz bo'lsin. Yerlarga da, ko'klarga da Allohning rahmati bo'lib kelgan. Bizga shu haq dinimizni erishtirgan, bizning uchun eng ko'rkam o'rnak bo'lgan sevgi payg'ambarimizga ko'ngil turlarimizdan chiqqan duolarimiz Alloh taolaning salami ham salovati bo'lsin. Aziz qardoshlarım, Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Har biringizga Allohning cheksiz salomlari, onun rahmat ham barakatlari bo'lsin. Sog'inib, zarig'ib kutdik Allohning izgi qunog'in, izgi Ramazon oyi. Sizilmide Ramazon oyi keldi, sizilmide 29 gün o'tib ketdi. Şulay ömürde o'tdi. Rabbim Allah mana shu izgi Ramazon oyi davrida qilgan bütün izgiliklarimizni, kunduzlarin tutgan ro'zalarimizni, tunlarin o'qigan taravih, qiyom namozlarimizni, zikr, tasbih, tavba, istig'forlarimizni, yalvarib so'ragan duolarimizni qabullardan qilsin. Ramazon g'ayiti muborak bo'lsin. Bir oy xizmat etgandan so'ng Allohga o'zini qizg'anmishi topshirib ibodat qilgandan so'ng jamoat Ramazon g'ayitida bir shodlikli bo'ladi, bir sevinchli bo'ladi. Lekin bayramda kishining ko'nglida, jonida shundan da bayram bo'lsin uchun o bayramning oldinda xizmat bo'lishga tegish. Shunga ko'ra Ramazon kim uchun g'ayib, kim uchun bayram, kim ro'zada xizmat etdi. Kim izgi Ramazonning kelganin, ketganin siz bila qoldi, onun uchun bayramda da shulay bo'ladi. Shunga ko'ra bugun ro'za kuni tug'di. Qarag'iz, dinda Allohning hikmati bayramda ro'za tuturga yaramaydi. Ne uchun? Chunki bayram ro'za tutaturgan kun tug'il, u oshi turgan kun. U qo'noqqa eriturgan kun. U qo'noq jiyaturgan kun. Shunga ko'ra biz chaqiramiz Shavval ro'zasini. Kimdir endi ertaga kirar, lekin aytamiz, g'ayib kuni bir kishi da ro'za tutmaydi. G'ayib bu bayram kuni. Anda biz bayram etirgan tegishmiz. Alhamdulillah, min shukrlarimiz Alloh taolaga. 29 kun Alloh bizga nasib etdi islomning bir bog'anasi bo'lgan farz ro'zasin tutarga. Bu sünnetgina tugul. Bu nafilgina tugul. Bu sünnet nafiller bilan butunlay shog'isholmay turgan, ko'pga darajali, ko'pga ustun farz ro'zasi. Alloh taolaga ming shukrlar bo'lsin. U bizga 29 tun, chunki kunning o'z ibodati tunning o'ziniki. 29 tun Allah bizga masjidlarga kelib Qur'on hafizlar ortida sof bosib taravih namozlarini o'qirga nasib etdi. Bu Allohning bizga bo'lgan tavfiqi. Bu Allohning bizga bo'lgan zo'r bo'lagidir. Chunki Alloh tilamasa yuragimizda mana shunday Ramazon oylarini, Qurbon bayramlarini qarata
zor hürmetimiz, ihtiramımız Allah tilemese bulmaz edi. Kişiге ашый торган ризыкны, кие торган киемне, утырып атланып йөри торган атны, хатынны, ирне, баланы берген Аллах иманны да ул бирә. Рамазанга булган мәхәббәтне дә Аллах бирә. Ризык Аллахтан башка килмәгән кебек, мәчеткә, дингә хөрмәт тә җәмәгать Аллаһдан башка килми. Шуңа күрә Аллах теләмәсә, адәм баласы бер рәкәгать намаз да укый алмас. Аллах теләмәсә, адәм баласы бер көн ураза тота алмас. Аллах теләмәсә, адәм баласы мәчетнең бусагасыннан да атлап кирергә көч, мөмкинлек таба алмас иде. Шуңа күрә менә бу да Аллаһның зур бүләге безгә. Аллах безне үзенә якынайта, үзенә гыйбадәт кылдыра һәм моның өчен шөкр кылырга кирәк. Пәйгамбәребезнең тормыш дәврендә сынаулы вакытлар күп булды. Килгән сынауларның меңнән берсе генә безгә килсә, без сыныр идек. Шул сынауларның берсе Хандак сугышы. Пәйгамбәребез сахабалар белән окоп казыйлар. Бөтен кешеләр кирәк тә булмый. Кул белән һәм Барра ибн Азиб дигән сахаби сөйли. Аллаһның илчесе белән бергә көне буе окоп казыдык ди. Аллаһның илчесе пәйгамбәребез шушы чыккан ташларны кочаклап менә шушылай гәүдәсенә ташыды безнең белән бергә ди. Генерал армия нәрсә эшләй? Безнең белән бергә таш ташыды. Хәлләре бетә, ашарга юк, ризыклары юк. Нишләргә? Шушында сөйгән пәйгамбәребез шушы бер ташын күчергәннән соң аны куя. Бөтен үсте батып беткән иде ди. Тузанга ди, балчыкка ди. Аллаһның иң яраткан бәндәсе, иң изге бәндәсе. Шулай Барра ибн Азиб әйтә, утырды да Аллаһка дуа кыла башлады ди. Һәм әйтте ди, "Валлаһи" дип әйтте ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм диде ди. Ләуләллаһ, әгәр Аллаһ безгә бирмәсә ди, әгәр Аллаһ безгә насыйп итмәсә ди, икенче бер сахаба риваят әйтә, син дип әйтте ди Аллаһка. Я Аллаһ, әгәр син безгә насыйп итмәсәң, мәһтәдәйнә, вәлә сунна, вәлә саллайна. Нәрсә дип әйтте? Без туры юлдан булмас идек ди. Biz doğru yolga kelmesiydik di, eğer sen dilemesen. Vela sunna, bir gün uraza tutalmasıydık di. Vela salleyne, bir namaz okuyalmasıydık di. Fe'enzilen sekineten aleyne, indir bizge көңіл тынышлығы деп айтты. Көңіл тынышлығы бер бізге деп айтты. Қараңыз, сүйікті пейғамбарыбыз көз алдына келтіріңіз. Ол шушындай хәлде тамағы аш, білмейлер қазір исән қалалар ма, жоқ ма, дұшманға қаршы шығып жеңелер ме, жоқ ма, шушында сүйікті пейғамбарыбыз отырып, киімі тұзы біткен, тұзанланған, ашарында жоқ. Аллахқа шүкір ете, я Аллах дей, сен болмасаң де біз бұл динде болмас едік дей. Сен бермесең біз ураза тұталмас едік дей. Сен бізге ураза тұттырасың дей. Қарағыз, ашарына жоқ, нендей нығметті көріп сүйіне. Раббым бізге ашарға да бермесең деп айтамын? Жоқ. Раббым бізге шушы ауырлықларына бересің деп айтамын? Жоқ. Сүйініп отыра. Шатла қазір суғыш, ауыл шатланып отыра. Bizga dey, sen din qildirgan nasib etdin. Sen bermasan, ni urazamiz, ni namozimiz boshqasi da bo'lmas edi. Wala tasaddaqna deganida qaraylik, sadaqamizni da bera olmas edik deydi. Suyukli payg'ambarimiz ko'z bilan ko'rib, qo'l bilan tutib, qopshab, qobib qori turgan
nimetler için түгел, ол ең үлкен ruhi nimetler için suyundu ham Allohga shukr etdi. Din için, ibadat için. Şuna göre biz de cemaat kay vakit dünyada turmuşumuzga türlü sınavlar keladi. Kay vakit Allah Teala bizni biraz gana silkitib oladi. Kay vakit Allah Teala bizga yaqin bo'lgan, ko'nglimizga rahat bo'lgan nimetlerini oladi. Mana to'q turmushga erendik, biraz gana to'qliq bita boshladi. Mana sog' salomatlikka erendik, yerashdik, biraz gana salomatlik bir şey boshladi. Kay vakit kimningdir biznesini jimiradi, kimningdir malın yo'qoldi, kimningdir yaqinin oladi. Shu vaqtda ko'ngil tisha kishini. Kimdir aytganiga, "Yana shu qadar sinov kelamikan" deydi. Subhanalloh. Mana shu birinchidan bilasiz, Alloh o'zi beradi, o'ziniki. Olganda da kimnikini oladi? O'zinikini oladi. Alloh berdi o'ziniki. Agar sen qo'llanding, bugun oldi, u bit o'zinikini oldi, senikini oldi. Bu birinchidan, ikkinchidan, ay vaqt ajating bor, bunda problema, bolaga yetkira olmaysan. Tag'in nimadir problemang keldi, yaqinin ketdi, shu vaqtda bitdim, nisha men shunday hasratda deganda, qara, sening bugun ko'nglingda dining bor. Kimningdir dini yo'q. Kimdir dinsiz yashaydi, dinsiz yashaydi. Sening bugun Robbing bor. Sening bugun payg'ambaring bor. Sen bilasan farishta izgiliklar yozadi. Sen bilasan qiyomat bor, jannat bor. Sening bugun 5 namozing bor, kimnikidir yo'q. Sen bugun urazada, sen bugun zikrda, sening bugun qo'lingni ko'tarib so'rarga duoing bor. Bu boylik tugilmi? Bu ne'mat tugilmi? Bu cemaat tutup, qopshab, qobib bo'la turgan ne'matlardan zo'rroq ne'mat. Shunga ko'ra qaysisina ko'proq shukr etishiga kerak? Aşağıdan rizqami, alla ko'nglingdagi iymoningami, diningami, Allohga bo'lgan muhabbatingami? Albatta cemaat. Albatta. Dining uchun, iymoning uchun, ibodating uchun, Allohga bo'lgan muhabbating uchun, urazang uchun shukr etishiga kerak Allohga. Ming shukr. Allah sana boylik berdi. Ey boylig'ingga bir shukr et. Lekin Allah sana tavfiq berdi. Shu boylig'ingning 40dan bir ulushini olib zakat bergan. Mana men sana 10 topqir ko'proq shukr et. Chunki sendan 1000 topqir bayroqlar bor. Allah ularga tavfiq bermagan, Allah zakat bermaydi. Yo'q, berdirmaylar Alloh taologa. Sen berasan. Shunga ko'ra kelgan boylik uchun bir shukr etsan, zakatingni bergan uchun 10 topqir shukr et. Buning qiymati, buning qadri zo'rdir. Shulay yo'q jamoat, izgi Ramazon oyining bir hikmati, u bizni bek ko'p duo qilishga aytdi. Alhamdulillah, sahar vaqtlari, duo vaqtlari. Ko'p kishi o'ylaydi, Alloh taolo sahar osharga qo'shgan deb bizga rizq ishini. Balki Alloh bizni rizq bilan qiziqtirib saharga uyatadi. Chunki sahar oshav ro'zaning sharti tugul. Ammo payg'ambarimiz narsa dedi, sahar oshag'iz dedi. Saharda barakat dedi. Saharda shunday rizqlar oshag'iz deb aytdi. Bizni saharga uyatib uchun. Ne uchun? Aşağı kimdir aytadi, yo'q, men sahar oshamasam da sabr men tutalam, hikmatanda tutadi. Peygamberimiz bir necha kunda tutalgan, og'iz ochmaydi. Lekin heroizm manda tutadi. Allah bizni rizq bilan qiziqtirib saharga uyata, biz saharda duolar qilsin. Shunga ko'ra sahardagi duolar, iftor vaqtidagi duolar qabul bo'ladi. Bigrakda so'nggi 10 kish Hazır kişini izlaganda Müslümanın kulu gel duoda bor. Ham mana shunda dag'in Alloh taolaga murojaat etib, yolvorib, o'zing uchun, atiyaning uchun, bolang uchun, tug'aning uchun narsadir so'raganda, jamoat eng ilk Allohning haqqidan boshlash kerak. Agar duo qiluvchi o'z haqqi uchun deb qo'lini ko'taradi. Ana narsadir kerak. Bunda ajatin to'lay olmay,
монда сәламәтлеге какшаган, монда эшендә проблемалары бар. Кулын күтәргән үзенә нәрсәдер сорарга. Ләкин башта Аллаһы Тәгаләдән нәрсәдер сорар алдыннан беренче Аллаһының хакын бир. Раббың хакыннан башла. Әгәр дә кеше дугам кабул булсын дисә, ул дуганы дөрес итеп кылырга өйрәнергә тиеш. Карагыз. Гафир сүрәсендә Аллаһы Тәгалә безгә вәгъдә бирә, абишал. Ва кала Раббукум, менә Раббың әйтте ди, удуни, шакырыгыз мине. Дуга шакыру дигән сүз. Нигә кул күтәрәбез? Аллаһны шакырабыз. Я Раббым, твоя помощь нужна. Синең ярдәм кирәк, мин булдыра алмыйм. Менә ул дуга. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Шакырыгыз мине. Будут проблемы, зовите меня ди. Һәм нәрсә ди? Астаҗиб лакум ди. Җавап булачак ди. Я вам отвечу ди. Аллах обещал, а мы сдерживаем обещание. Ләкин ни өчен еш кына без шакырабыз, а җавап юк кебек. Сәбәпләр бик күп. Шуларның берсе дуганың дөрес кылынмауы. Намазның тәртибен бозсаң, ул кабул булмый. Уразаның тәртибен бозсаң, хаҗның тәртибен бозсаң, ул кабул булмый. Үй салганда да башка түбә yapмыйсың, нигез саласың, нигез салыр алдыннан проект ясатасың. Ансыз мәчетне дә проектсыз мәчет салсаң, ул мондый уңайлы, мондый рәхәт булмый. Шуңа күрә һәр эшнең үз тәртибе бар. Дуганың да тәртибе җәмәгать. Син Аллаһы Тәгалә каршына килеп, кулыңны күтәреп, Раббым миңа шуны бир, сәламәтлегемне бир, мал бир, иләнмәгән хатын сорый, кияүдә чыкмаган ир сорый, баласыз бала сорый, шушы әйберләрне үзеңә, үз хакыңны искә алыр алдыннан ашыкма. Башта Аллаһ хакын искә. Менә шушы әйберләрне Пәйгамбәребез, карагыз, хәзер сугыш башлана. Окоп янында утыра, тузанга баткан, ярдәм сорарга кирәк. Ләкин иң беренче ярдәм сорар алдыннан нәрсәдән башлады? И Раббы, син бит безгә намаз бирдең ди. Син бит безгә ураза бирдең ди. Син бит безгә тауфиq бирдең дип, әле сорамый. Аллаһның инде биргәннәрен искә ала башлады. Шуңа күрә сиңа бүген нәрсәдер кирәк. Сиңа иртәгәгә нәрсәдер кирәк. Аллаһтан сорамакчы буласың. Иң беренче Аллаһ сиңа кичә нәрсә бирде, шуны искә ал. Һәм әйт, Раббым, мин сиңа шөкер итәм дигән. Син миңа шуны насыйп иттең дигән. Раббым, син мине юктан бар кылдың. Раббым, син миңа күрү өчен күз бирдең, ишетү өчен колак бирдең, аяклы, куллы иттең. Дуга кылганда шуларны сөйлисезме Аллаһка? Әллә инде тизрәк сорарга тотынасызмы? Дай мне это, дай мне то? Юк, ярамый. Ярамый. Әдәпле булыгыз Аллаһ белән. Бер зур җитәкчегә кергәч, әгәр дә син оешман өченме, имам мәчете өченме нәрсәдер сорарга уйласа, башта ул җитәкчегә хөрмәтен күрсәтергә тиеш. Ул җитәкче. Ул аңа хөрмәт белән сәлам бирергә тиеш. Ул аңа үзенең ихтирамын белдерергә тиеш. Патшаларга кергәч тә иң беренче ихтирам белдерделәр. Һәм аның инде сиңа кылган изгелекләрен искә алып, аңа рәхмәт итеп дуга кылырга тиеш. Менә шуннан соң, аның хакын биргәннән соң, үз хакына күчтән Аллаһ белән дөрес итеп сөйләшегез. Аллаһтан дагы башка сорар алдыннан нәрсә бирде, шуларны искә алыгыз. Һәм күрерсез, дугагыз икенче төрле булачак, кабул булыр. Аның нәтиҗәсе башка булыр. Шуңа күрә җәмәгать үз хакын алыр алдыннан башта Аллаһның хакын бир. Аны зурла, аны биекле. Ачыгыз. Пәйгамбәребезнең дугалары. Менә безгә үрнәк. Карагыз, сөйкле Пәйгамбәребез Аллаһыдан нәрсәдер сорар алдыннан бик күп аңа мактау сүзләр әйтте. Бик күп шөкерләр әйтте. Кайвакыт 5 җөмләнең соңгысында гына кичкенә ярты җөмләдә генә Раббым шушыны бирсәң иде диде. Ләкин менә шушы кичкенә генә бер соңгы җөмлә алдыннан 5 зур җөмлә Аллаһка шөкер итеп әйтсәң, иншалла бу сәбәп булачак
сенің шушы бір жүмлен қабыл болуы. Шуңа көре қай вақыт дұғаға 3 минут вақыт береміз, 4 минут вақыт береміз. Мына шушы 3 минутыңның 2 минутын Аллахқа бер. Һәм шушы қалған 1 минутын қабыл болашақ. Мына мұны қойыңыз өзіңізге қағида етіп. Мұны қойыңыз өзіңізге бір закон етіп, өзіңізге сұрар алдынан Аллахнықын беріңіз. Мына бұл бірінші шарт болып тұр. Екіншісі, ярар болды Аллах хақын бердік, шүкір еттік, зорладық. Болды көшеміз өзіміздің хаққа. Жоқ, ақараны. Ертәлі. Сенің хақыңнан алда кімнің хақы бар? Аллахының пейғамбері бар. Шуңа көре Аллах хақын бергеннен соң, екінші аның елшісінің хақын беріңіз. Салават айтыңыз. Жамағат, Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Әгер бір бәнде дұғасында Аллахның пейғамбарына салават айтмаса, аның дұғасы қабыл болмас дейді. Не үшін? Аның жамағат хикметі нәрседе? Аллахы Тағала бізді ишетіп тұра. Мына біз қолымызды көтеріп, ана ялварабыз. Аллахқа шүкір еттік. Әгер де біз Аллахқа болған мүражағатымызда, обращениемізда, аның ең яратқан бәндесін ұмытсақ, если мы про его самого любимого друга, раба забудем, біздің дұғамыздың бәйесі шешек. Аның қимметі болмайды. Аллах Тағала айташек. Он вот для себя просит, а про моего самого любимого раба он забыл. Кім? Пейғамбарны ярамай. Аллах Тағала пейғамбарымызны яратқан кебек бүтін бір кімді де яратмайды. Аллахы Тағала қаршында пейғамбарның дәрежесі фәрештелерден зор. Жабраилдің дәрежесі пейғамбарныкі кебек түгіл. Үлім фәрештесінің, ғарышны көтеріп тұрышы фәреште бар, 8 фәреште. Мына бұл құлақ ұшынан желкесіне қадар 700 yıllık yol дейді. Это невозможно представить. 700 yıl ұшарға керек дейді құлағынан желкесіне қадар. Алар 8. Аларның дәрежесі де пейғамбарымыздың кебек түгіл. Шуңа көре дұғамда пейғамбарны ұмытсаң, дұғамның қимметі бітті, юғалтқан. Шуңа Аллахқа рахмет еттік те, бұлды Раббым әйдем, еңатығыны әйдем. Я Аллах деген, сенің елшін деген. Аллахума салли ғале Мұхаммад. Намаздағы салаватын оқыңыз. Я Раббым, сенің сәлемін, сенің салаватын, сүйікті пейғамбарымызға, аның қайдасына ерішсе еді деп, сөзіңізні Аллахы Тағаланың елшісіне қызғанмағыз. Фудайла ибн Убайд тапшыра. Бір вақыт бір кіші дей намазында Аллахыға дұға қылып сұрады дей. Ләкин дұғасы алдынан Аллахқа хамид айтмады, мақтау айтмады, шүкір етмеді дей. Аллахның хақын бермеді. Peygamberine salavat etmedi. Neşledi şunduk, üzerine sırarga tutundu. Peygamberimiz bana kurdu da, aşıktı deyip ayıttı. Atarabbilsi deyip ayıttı. Aşıktı deyip. Şundan son, tege dağasını bitirgenden son, anı şakırıp, nerse dedi. Aşıktı degen söz, nesen anlata? Dağasını herem etti. Yok, dağasının yuğaltı kıymetini. Şundan soң аны шақырып, кішілер тыңлап тұралар нәрсе дейді? Әгер бірігіз дұға қылырға тұтынса, Аллахыға мақтау, шүкір сөздерінен башласын. Аның пейғамбарына салават әйтсін, аннарысын тілегенін сұрасын. Башта Аллах, аннан елшісі. Аннан кім? Аннан сен. Әнең, әтең, әбең, балам, қатының һәм башқалар. Ләкин алар ахырда. Менә шушы ахырдагысы кабул булсын өчен алдағы икесен үтәргә кирәк. Бу имам Абу Дауд һәм Тирмизи риваятләрендә кирәк.
Шулай Ғұмар ибн Хаттаб, бұл хадис түгел, Ғұмар ибн Хаттабның сөзі нәрсе деген? Сенің қылынған дұғаң деген жер білән көк арасында ілегіп қалыр дейді, застрянет дейді дұғаң. Кетпей дальше. Әгер де пайғамбарға салауат айтылмаса. Салауаты жоқ дұғаңның нәрсе барып жете алмайды. Жоқ, міне алмайды дұғаң. Ғалимлеріміз айтқан салауат дұғаның қанаты деген. Керек ме дұғаңа қанат? Кетсін ме? Bir қанат. Шуңа күрә пайғамбарыбызга салауат ет. Менә моңа җәмәгать зур мисал намаздағы әт-тахият. Ихтибар итегез. Әт-тахият. Тәшәһүдтә укыйбыз. Менә бу дұғаның идеальный дұғаның әт-тахият шаблоны. Менә шушы шаблон белән дұға кылабыз. Иң беренче җөмлә әт-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат. Әт-тахият минем сәлауләрем, сәламнәүләрем, мои приветствия. Кемгә? Лиллаһ, Аллаһ Тәгаләгә. Вас-салавату ват-таййибат. Минем укыган намазларым, кылган изгелекләрем Аллаһ Тәгаләгә ди. Бу кемнең хакы? Беренчесе. Дұғаның беренче пункт Аллаһ хакы. Аллаһ хакын бирдек беренче җөмлә. Икенче нинди? Ассаламу алейка әйюхан наби. Сәлам булсын сиңа, эй пайғамбар. Икенче пунктка күчтек. Эй пайғамбар ди. Ва рахматуллахи ва баракатуху. Сиңа булсын пайғамбар, Аллаһның сәламы, рахматы һәм баракаты. Булды. Бирдек пайғамбарның хакын. Менә өченче пунктка күчтек. Ассаламу, ничек өченчесе? Алейна. Менә хәзер инде сәлам булсын безгә. Безнең шират җитте. Ва гала гибадиллахи ссалихин, һәм бүтән изге булган бәндәләргә, минем кардәшләремә, туганнарыма бүтәнесенә. Менә бу карагыз, беренче җөмлә Аллаһныкы, икенчесе пайгамбарныкы, өченчесе безнеке. Менә бу шарт үтәлмәсә, дугабызның кадере булмый. Берничә сүз русчада. Дорогие братья и сестры, которые нас слушают, искренне поздравляю всех вас с этим прекрасным, великим днем Айд-уль-Фитр. Этот день на самом деле праздник для тех, которые целый месяц трудились. Трудились ради довольства Аллаха. Целыми днями воздерживались от еды и питья, оставляли ругань, брань. Если кто-то с ними ругался, они проявляли терпение и говорили «Минураза, у меня пост». Это праздник для тех, кто вечерами, вместо того, чтобы отдыхать и прохлаждаться, они вставали на намазы и выстаивали намазы. Это праздник для тех, кто ночами обращался к Аллаху, возвеличивал, восславлял Его, каялся перед Ним, просил Его прощения и взывал к Нему. Сегодня на татарском я дал несколько назиданий касаемо наших дуа, потому что вся наша жизнь — это дуа. Каждую минуту, каждый час мы должны обращаться к Нему. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, учил своих сподвижников делать дуа так часто, что они даже, чтобы завязать сандалии, кожаные сандалии, чтобы просто вот так нагнуться и завязать, шнурки вот так скажем, они просили у Аллаха помощи. Имам Шафи'и, чтобы перейти дорогу, он просил у Аллаха помощи. А имам Шафи'и жил в то время, когда не было проспектов Победы, или Кутузовский проспект, или еще что-то в Москве. Нет. Это была узкая дорога, откуда иногда могли проходить верблюды, кони. И вот даже там он просил Аллаха помощи. Просить у Аллаха помощи во всем. И сегодня на татарском мы говорили про структуру дуа. Если ты хочешь, чтобы Аллах услышал твои дуа, никогда не начинай с себя. Никогда не начинай с твоих прав. Да? Дуа для того, чтобы твои права попросить, но начинай с прав Аллаха. Благодари Его. Хочешь, чтобы Аллах дал тебе что-то сегодня, вспомни то, что Он дал тебе вчера, и поблагодари Его за это.
Когда отдашь право Аллаха, а полностью мы никогда не сможем отдать, переходи к правам его раба, самого любимого раба, это пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Воздай салават за него. Мы разбирали порядок ат-тахията, а здесь на русском хочу привести вам пример идеального дуа, это салату джиназа. Это намаз джиназа за покойных наших братьев и сестер, за наших родителей. Вот посмотрите структуру намаза. Основа джиназа намаза это 4 такбира. За каждым такбиром идет одно право. Обратите внимание. Когда мы ставим нашего покойного отца, мать, брата, сестру перед нами тело, мы начинаем совершать намаз. Но мы сразу никогда не переходим к его праву. Хотя намаз это было для него. Все люди, родные, дети собрались для него, ради него, но нет. Когда мы начинаем совершать главную церемонию джиназа, мы никогда не начинаем ни с нас, ни с него. Первый такбир говорит, и какие дуа? Салям, восхваление Аллаха. Субханак Аллахума бихамдик, ва табарак асмук. То есть после первого такбира мы возвеличиваем Аллаха, это права Аллаха. Затем мы говорим второй такбир и переходим к чьим правам. После второго такбира что мы говорим? Салават. Это право пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. И только после третьего такбира мы переходим к своим правам и правам отца, матери и так далее, и так далее. Но вы поймите одно. Чтобы получить что-то от Аллаха за него, за усопшего нашего брата, отца или кого-то, мы должны соблюсти 2 права. Право Аллаха и пророка. И когда мы взываем к Аллаху, вот этот шаблон мы должны всегда сохранить. Иногда, особенно молодые, у них мало времени. Иногда у них 1,5 минуты, 2 минуты для дуа. Это бабайлар bizning, они, альхамдулилля, долго делают дуа, никуда не спешат, да. А молодые иногда очень быстро, и им сразу надо что-то, дай мне это, мне надо машину обновить, мне там на работу, у меня сделка. Стой! Ты погубишь дуа своей торопливости. Поэтому сразу начинай с Аллаха, восхвали его. Воздай салават. Да, может быть, меньше останется для твоих вопросов, но поймите одно, если соблюсти эти 2 первых права, ты можешь про свои права даже забыть. У тебя времени не останется, и Аллах сам знает, что тебе дать, и Он тебе даст. За то, что ты вот эти 2 права соблюл. Поэтому, дорогие братья, научитесь правильно обращаться к Аллаху. Я айюхаллазина аману, Аллах сказал, вот те, которые уверовали, ин тансуруллах, если вы поможете Аллаху, если вы дадите Аллаху то, что ему по праву, янсурукум, и Аллах вам поможет. Хотите, чтобы Аллах вам помог, помогите ему. То есть восхвалите его, служите его религии, и Аллах вам даст то, что вам нужно. Ваюфаббит акдамакум, и Он укрепит ваши стопы. Он укрепит ваши стопы. А Всевышний пророк саллаллаху алейхи ва саллям что сказал любимому сподвижнику? Ихфазилляха, яхфазка. Храни Аллаха, и Он сохранит тебя. Отдайте право Аллаха, и вы получите свои права. Затем отдали право Аллаха, пророка, переходите к своим правам. Начните с Аллаха себя. Затем многие переходят к правам детей. О Аллах, у меня дети, дай им это. Никогда не ставьте права детей выше, впереди прав кого? Ваших родителей. Как бы мы ни любили своих сыновей и дочерей, а это такие создания, я их называю иногда большие фитны маленького размера. Они так проникают в наши сердца, они собирают наши сердца. Вот никогда они не должны быть конкурентами для наших родителей. Родители всегда выше. Даже если их рядом нет. У кого кто-то может сказать: Хазрат, они же у меня умерли. Неважно. Даже если Аллах забрал у вас самых дорогих людей, ваших родителей, они все равно есть. И во время дуа вы обязательно должны вспомнить о них.
Поэтому прежде чем перейти к твоему сыну, который должен институт закончить, дочери, которая скоро замуж выйдет, начните с прав родителей. Башта әдияни, анам балалар. Раньше, в былые времена, мужчины сначала кормили, содержали родителей, а то, что от них оставалось, они приносили женам и детям. А сейчас у нас от жен и детей родителям вообще не остается. И мы говорим, вот я хороший сын, у тебя пенсию не прошу. Поэтому поменялись времена. И во время дуа сначала родители, потом дети, потом родные, потом братья, соседи и так далее. Вот тогда дуа у нас примется. Альхамдулилля, жамағат, ай бойы мәчітіміз гүрледі. Аллах разы болсын. Шушы мәчіттеріні салған кішілерді. Аллах разы болсын, шушы мәчіттеріні зор етіп салған. Чүнки мәчітіміз менің бәләкейлішірсіз. Егерек кішкенеге ейлерді Рамазанда. Біз сыймейміз. Ай вақыт бабайларға күліп айтам, енді бәләкей салғансыз мәчітті. Біздің енді Құлшарифтан қала бұл екінші мәчіт, 2600 квадрат, ләкин қарағыз, коридорларда да буш орын қалмады. Бірінші күндерді шығырым тұлғаш, мен енді сізді біраз көккелеп, меңа орын жетмеді деп кетір деп ойлаған едім. Кетмеді біз. Альхамдулилля, ақырға қады. Қай бір күнде ифтарда 900 кіші еді. Тахаратханаға қадар үстәлерін жайдылар. Алланы рахматы яусын ешттірушыларға. Апаларға, абзеларға күн сайын мына мұнда 4 зор қазан аш қайнады. Первый, второй күн сайын ұшақта пішті. Альхамдулилля, har күнді төледіңіз, сіз төледіңіз, мәшіт түгіл. Аллахның рахматы яусын, қабыл болсын ифтарлар. Бізге қызмет еттілер. Апаларымыз біздің олдан, біздің орттан мәшітті күн сайын жиыштырып, шистартып, пылесустап тұрдылар. Түнгі бірге хаттық жиыштырушылар іштеді, 2 смена. Мінамда кімдір келе, мәшітті намаз оқида қайтып кетке. Ауыл келіп намаз оқып кетсен үшін, аның алдынан неше сағат жиыштыралар, аның ортынан неше сағат жиыштыралар. Шуан көре бик көп қызмет қылын. Алланың рахматы яусын, барығызға да. Аллах Тағала бізге келешекте де шушылай матур етіп, біргелі қызмет етірген насip етсін. Яңа бір ішімізді башладық. Мұна қадар мәйітхананы башлаған едік. Рамазанда гүрләп кетті тағында. Біздің гүрләгенді көріп, түзушілер де гүрлей башлады нағыра. Альхамдулилля, құрбанда, мына мұндан соң 70 күннен соң құрбанға біздің мәйітхана кішіге қызмет ете башларға тиіш. Мына мұнда құйы башладық Рамазанда, құрбанға ол ашылып, енді бүтін ішін бітіріп, система фильтрациялар қойылып, ол мұнда біз құрбанда шестасы өшірге тиіш, құрбанға қады. Мына бұл сіздің тырышыларыңыз. Кімден келмей, қай уақыт менің аны ғұмырымда көргенім жоқ, ақшасын көтеріп келе, мына ишеттім сіз мәйітхана түзісіз екен, мына сіз құйы түзісіз екен. Альхамдулилля. Алланың рахматы жамаға бұл мәхәллә біздің бәрекеті. Бұл шушындағы дұғалардың бәрекеті, шуңа көре барығызға да Аллахның рахматы. Әлбәттә проблемасыз болмайды. Енді ел сайын сөйлей, может үйретір біз енді сізге машинада қойырға дұрыс етіп. Ата юлларны яптыңыз көпме. Енді намаз сайын айттық, енді япмағыз енді бұл заправканы деп, иншалла үйренір біз енді. Ботинкаларны да гүл үстіне қоймасқа үйретір біз енді сізді, иншалла. Әкірін генә проблемасыз болмайды. Ләкин иншалла, мына бұл біздің гаиләбез, бұл біздің мәхәлләбез. Аллаһ Тағала, альхамдулилля, бізге бәрәкәт берсін, бізге тағын да келешекте хайырлы эшләр берсін. Бұл біздің мәйітхана, қыйлар, сіз енді аңлайсыздар бит, бұл әлі тренировка гына, разминка. Хәзер құрбанға бітірәбіз, һәм иншалла мұнда зур мәдрәсә төзергә әзерләнә башлыйбыз. Шуңа күрә күңелегезне киң тотыгыз. Bizne Елік Хазрет біле молла етіп қойдығыз, онда елларға олып жиырмағыз, яраймы? Әлі үш көп біздің. Біз мәдрәсәде оқығанда 30 шәкірт 16 яшылық күшіні қая қойырға білмейдік. Бізді Хазрет Абидға қаттық кирпішіні бір жерге көшірттайды, Абидтан соң екінші жерге көшірттайды. Бір шәкірттің башына келді да бұл, бұл айттырам екен деп. Хазрет, неге бұл кирпішіні тігінден мұнда көшірттеді? Сізді нәрсе шәкілмен деп айтайды. Biz qaşan jol etamiz degan ijmoqda jol etirsiz deb aytaylik. Mana ijmoqda jol etirsiz degan so'z mening ko'nglimga kirib qolgan. Shunga ko'ra bizning hali madrasalar tuzisi bor, inshaalloh. Bizning hali mana 3 kilometr o'rmon bor. Shunday motor masjid bo'lganda o'rmon shista bo'lirga tegish, Alloh bersa. Shunga ko'ra hali unda bizning motor etib proyektlar ishlaymiz kelar. Alloh
yordam bersin. Shu masjidimiz, mahallamiz uchun, shu masjidlarni tuzgan kishilar uchun duoda bo'lamiz. Hozir namoz o'qiymiz.